Давлениеңіз бір көтеріліп, бір төмен түсіп жүрсе, мені мұқият тыңдап алсаңыз болады. Жақында бізде дәл осындай мәселемен бір кісі диагностикадан өткен болатын. Яғни осындай мәселемен бұл біздің диагностикалық аппараттан өтпей тұрып алдында болған. Сөйтіп ұзақ уақыт мән бермей жүре берген. Соның салдарынан бұл кісі микроинсульт алған екен. Соның салдарынан жаңағы бір беті қисайып, түрлі жаман заттар болып, ұзақ уақытқа дейін есте сақтау қабілетінен айырылып, баласын, өзінің немерелерін танымай, ұзақ уақыт өз ағзасын сөйтіп қалыпқа келтірген екен. Яғни бұл кісі біздің диагностикалық аппараттан тексерілу барысында жүрек қан тамыр жүйесіндегі мәселесін анықтадық. Яғни содан бері емделген нәтижесі шығыпты. Сонда да бір-екі жерлерін жақсылап емдеу керек екен. Сол себептен де сіздің егер жүрек қан тамыр жүйеңіз болса, оны ұзақ созып жүре бермеңіз, әйтсе оның арты жақсылыққа алып мәселе болса, біздің кванттық магниттік бионазар аппаратына өту арқылы сіз жүрегіңіздегі 15 түрлі анализ қорытындысын білсеңіздер болады. Толыққанды ақпарат алу үшін төменгі WhatsApp нөмірге жазыңыз немесе хабарласыңыз.